Сәлеметсің бе, Айсара? Сәлеметсіз бе? Айсара, бүгін екеуміз жұмыртқадан тәжірибе жасайтын боламыз. Кәне бізге керекті заттарды атап шықшы. Бір қасық Тұз. 3 стаканмен су және жұмыртқа. Жақсы. Онда кәне бірінші біз тәжірибемізді бастайық, е? Онда таза суға сен жұмыртқанды сала қой. Жұмыртқамыз не болды? Жұмыртқамыз судың астына не істеді? Батып кетті. Өйткені Бұл тығыз. жұмыртқа өйткені тығыз екен, бізде жақсы. Ал екінші біз стаканымызды аламыз. Оған бір қасық тұзды саламыз. Кәне, қасығында ала қой. Бір қасық тұз сала қой. Кәне араластыра. Тағы да біраз сал қойшы, біраз сал. Толтырмай қасығын сала қой. Енді араластыра қой. Кәне, жұмыртқамызды алып сала. Жұмыртқаны сала қой. Не істеді жұмыртқамыз? Қараш, не істеді? Судың бетіне қалқып шықты. Өйткені не болды? Біз суға не салдың сен? Тұз салдық. Мұнда бізде судың тығыздығы көп болып тұр, е? Сондықтан біздің жұмыртқамыз не істеді? Судың бетіне қалқып шықты. Жақсы. Жақсы. Үшінші тәжірибемізді бастайық, е? Айсара, кәне стаканды аламыз. Бұл үшінші тәжірибеге 3 қасық тұз саласын, е? Жақсы. Енді араластырамыз, е, суымызды. Жақсы. Енді жұмыртқамды алып сала қой, е? Бұл үшінші тәжірибемізде не болады екен жұмыртқамыз? Не істеді, Айсара, жұмыртқамыз? Судың ортасында. Тұр екен, е? Өйткені бізде су мен жұмыртқаның тығыздығы не болды? Бірдей болды, е? Сондықтан біздің жұмыртқамыз судың ортасында қалды. Жақсы. Айсара, бүгін біз осылай тәжірибе жасадық, е? Осылай үйде ата-аналар мен балалар бірге жасауға болады осындай тәжірибелерді. Сау болыңыздар, балалар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.